Rifle first, blue, go. Go, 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 go. Go. Shots fired, shots fired, shots fired, move. Right, right, right. Құтқару қызметіне қоңырау шалғаннан кейін 14 минуттан соң қылмыскер ұсталды. Бұл таңқаларлық. 2023 жылдың 27 наурызы Теннесси штаты Нэшвилл қаласындағы мектепте болған қайғылы оқиға. 28 жастағы Одри Хейл қаруды қызыл сөмкеге салып үйден шығып кеткен. Ол көлігіне отырып, бұрын оқыған христиан жеке мектебіне қарай жүрді. Қарулы қыз үйден шықпас бұрын Инстаграмда бала кезінде сөйлескен досына хабарлама жазады. Мен бүгін өлуді жоспарлап отырмын және бұл жайлы жаңалықтарда айтылады. Бұл бір сұмдық оқиға болмақ деп, жаман нәрсе болатынына жеткілікті түрде дәлел қалдырады. Құрбысы Паттон Хейлмен бірнеше жыл болды араласпайтын және ол бұл хабарламаның неге арнайы оған бағытталғанын түсінбеді. Паттон хабарламаны бірден оқымайды және жауап бермейді. Осы уақытта Хейл шамамен 200 оқушысы бар мектепке сағат 5:53-те жетіп, көлігін тұраққа қойды және қаруды алып, негізгі кіреберіске қарай бет алды. Хейл есікке оқ атып ішке кіреді. Қылмыскер мектеп аумағын жүйелі түрде тексере бастайды. Хейл байқағандардың бәріне оқ жаудырады. Оқиға кезінде қылмыскердің қолынан 9 жасар 3 бала мен 3 ересек адам қаза тапты. Синтия Пик, мектеп директоры Кэтрин Кунси және мектеп күзетшісі Майкл Хилл. Мектептегі атыс туралы құтқару қызметіне алғашқы қоңырау сағат 10:13-те түсті. Қоңыраудан 10 минут өткен соң мектепте Элберт есімді полиция қызметкері келеді. Мектеп қызметкері мектеп жабық екендігін және 2 баланың жоғалғандығын айтады. Басқа мектеп қызметкері офицерге есіктің кілтін береді. Офицер есікті ашады және 5 офицерден тұратын топ ішке кіреді. Мектепте өрт дабылы естіледі. Полицейлер қылмыскердің қайда екенін білмей, мектеп аумағын тексеріп, алға қарай жылжи бастайды. Осы уақытта екінші қабатта тұрған Хейл мектептің кіре берісіндегі полиция көліктерін көріп, үлкен терезе арқылы офицерлерге оқ жаудырады. Бірінші қабатта тұрған полиция мылтық даусын естіп, баспалтақпен екінші қабатқа көтеріледі. Сағат 10:27-де офицер бұрыштан бұрылып, терезеде қарулы қылмыскерді байқайды. Офицерлер бірнеше рет оқ атып, Хейлді құлатады. Қылмыскердің қозғалмауын талап еткен офицер тапаншасымен тағы да 4 рет оқ атады. Құтқару қызметіне қоңырау шалғаннан кейін 14 минуттан соң Хейл өлтірілді. Қылмыскер жойылғаннан кейін балалар мектептен эвакуацияланып, отбасы мүшелеріне тапсырылды. Полиция Хейлдің жанынан 3 қаруды тапты. Хейлдің үйін тінту кезінде 2 шолақ мылтық табылды және басқа да дәлелдемелер алынды. Полиция бастығы Хейлдің эмоционалдық күйзеліске байланысты бақылауда болғанын анықтады. Бірақ заңды түрде 2020 жылдан 2022 жылға дейін 7 атыс қаруын сатып алғаны анықталды. Хейлдің үйін тінту кезінде полиция мектеп картасын салған қағаздарды тапты. Оның қалай әрекет ететінін егжей-тегжейлі сипаттай отырып, полиция барлық құрбандар кездейсоқ және қылмыскердің нысанасы нақты адамдар емес, мектеп болғанын айтты. Офицерлер қылмыскердің келесі нысаны мектеп жанында орналасқан сауда орталығы екенін анықтады. 2022 жылы Хейл белгілі өнер және дизайн колледжін бітірген. Одан соң графикалық дизайнер болып жұмыс істеген және ата-анасымен бірге тұрған. Ата-анасы полицияға олар Хейлдің қаруы бар екенін білмегенін және оқиға болған күні таңертең Хейлдің үйден қызыл сөмкемен шығып бара жатқанын, бірақ ішінде не болғанын білмегенін айтты. Бұл осы жылдың айтарлықтай таңқаларлық оқиғасы. Бұл мектептің күзет қызметіне құрмет көрсетуіміз керек. Дүрбелең болған жоқ. Бәрі бірден тосқауыл қойып, жасырынып қалды. Біздікілер олардан сабақ алу керек сияқты. Бұл видео сізді де таң қалдырғаны анық. Егер ұнаса, видеоны достарыңызбен бөлісе отырыңыз.
Ал бұл қылмыскер жайлы сіздер не ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді астына жазып қалдырсаңыздар. Қазақ тілді контентке қолдау көрсетіп, арнаға тіркеліп, лүпіл баса кетіңіз. Сіздердің қолдауларыңыз мені қызықты деректер шығаруға шабыттандырады. Келесі шығарылымда кездескенше сіздермен болған Әсия.